Ақштың Нью-Джерси штатында Хобокен қаласының теміржол станциясында жолаушылар пойызы платформаға соқтығысып, кем дегенде 3 адам қаза тапты. Оқиға өткен сәрсенбі күні болған 100-ден астам жолаушы зардап шекті деп хабарлайды. CNBC телеарнасы теміржол станциясының шатыры қирап қалған. Абу-Дабиде 3 автобус түйісіп қалды, кем дегенде 47 адам зардап шекті деп хабарлайды Associated Press. Жарақат алғандардың екеуі ауыр халде, оқиға кеше таңда болған. Соқтығысқандардың екеуі мектеп автобусы жол көлік оқиғасына не себеп болғаны әлі белгісіз. Қанша оқушының зардап шеккені де беймәлім. Шығыс Алеппода соңғы тәуліктерде 100-ден адам қырылды деп хабарлайды Қызыл Крест халықаралық комитеті. Қалада бар болғаны 14 дәрігер қалған. Олар әбден титықтап бітті. Бір медициналық қызметкер осы аптада өлім құшты деген ақпарат бар. Жаралыға алғашқы көмекте кез келген адам көшеде көрсетіп жатыр. 21 аурухананың 6 ауғана қалған Батыс Алеппоның дәрігерлері көмек беруге әзір, бірақ оларға шығыс бөлікке қауіпсіз жол қажет. Ақш президенті Барак Обама мен Германия канцлер Ангела Меркель телефон арқылы Украина мен Сириядағы жағдайды талқылады. Олар осы елдерде зорлық-зомбылықты тоқтатуға үндеуде. Ағай баспасөз қызметінің хабарлауынша, Обама құрамына Германия мен Франция кіретін Норман төртігінің Минск келісінің тезірек әрі толық орындалу жолдарын іздеудегі талпынысын қолдаған. Обама мен Меркель тараптарды атысты тоқтату режимін сақтауды жалғастыруға шақырды. Олар сондай-ақ Алеппоның шығысына бағытталған әуе соққыларын сынға алды. Вашингтондағы Ресей елшілігінде экстремистердің ықтимал акциялары кесірінен қауіпсіздік шаралары күшейтілді, алайда нақты қауіптілік жөнінде ешқандай дерек жоқ. Елшілікте сондай-ақ Ресей азаматтарының адамдар көп шоғырланатын қоғамдық орындардан аулақ жүруі, сақ болуы ескертілді. Бұл жөнінде тас ақпарат таратты. Ауғанстан президенті Ашраф Ғани мен Хизб-и-Ислами радикалды тобының жетекшісі Гүлбеддин Хикматияр кеше бейбіт келісімге қол қойды. Хизб-и-Исламидің қуғындағы жетекшісі Хикматияр аймақта бейбітшілік пен тұрақтылық болғанын қалайтын барлық ауғандықтарды құттықтады. Ол мен еліміздің тәуелсіз және егемен бейкүнәрі соғыстан қажыған ұлтымыз қақтығысты тоқтатып біріккенін қалаймын деді. Талибанның өздері соғыс я бейбітшіліктің қайсын қалайтын анықтайтын уақыты келді деді Ашраф Ғани. Келісім бойынша Хикматиярге бұған дейінгі қылмыс рақымшылық жасалады және үкімет Хизб-и-Исламидің түрмеде отырған кейбір мүшелерін босатады. Ауғанстан үкіметі бұған қоса Хикматиярға салынған халықаралық санкцияны алып тастауға ықпал етуге келіскен. Сонымен қоса Хикматиярдың қауіпсіздігін үкімет есебінен қамтамасыз ету де қарастырылған. Хизб-и-Ислами тобымен келіссөз 4 ай бойы жүргізілді. Қазан қаласында Ресейде тыйым салынған Хизб-ут-Тахрир лаңкестік ұйымның ұяшығы жойылды. Оның мүшелері Татарстан тұрғындары құпия жиындарда адамдарды экстремистер қатарына қосылуға үгіттеген. Ішкі істер министрлігінің дерегінше ұяшық Қазанда кем дегенде 3 жыл жұмыс жасаған. Олардан радикалды әдебиеттер, исламшыл жалаулар тәркіленген. Ұяшық мүшелері үгіт насихат жұмыстарын мешіттерде де жүргізген. Топ мүшелерінің жасы 25 пен 35 аралығында. Барлығы да жастар, отбасын құрған, жұмыссыз. Жиындар ұйымдастыратын пәтерлерді жалдауға ақшаны қайдан алып отырғаны белгісіз. Жеті күдікті қамауға алынды, сыбайластары іздестіріліп жатыр. Жамбыл облысында дәнекелеуші 48 жастағы Сергей Олейник көз жұмды. Ол Меркедегі мұнай базасында болған өрттен зардап шеккен соңғы адам болатын. Бұл жөнінде қазтаг хабарлайды. Еске салсақ, мұнай базасында жарылыс 22 қыркүйекте болды. 3 жұмысшы күйіп қалған болатын. Ауруханада жатып, 3-ші де бірінен соң бірі қайтыс болды. Дерекке қатысты 2 қылмыстық іс қозғалды. Көлікте отырып сыртқа дәрет сындырған тәртіп сақшысы полиция қызметінен қуылды деп хабарлайды Тенгриньюс. Қол жұмыс жасайтын Түрксіб ауданындағы полиция бөлімінде қызметтік тексеру жүргізілген. Ал оның қасында болған көліктің иесі әріптесі атқарып отырған қызметінен босатылды. Әкімшілік жазаға сондай-ақ олардың басшысы да тартылды. Оқиға Алматы қаласындағы көшелердің бірінде болды. Әлеуметтік желіде оның көліктен шықпай-ақ сыртқа дәрет сындырып отырған суреті жарияланды. Мәжіліс депутаттары Қазақстан халқы ассамблеясының республикалық қайырымдылық акциясына қатысты. Халық қалаулылары 29 қыркүйек күні сағат 10-да Қазақстан арнасының тікелей эфирінде бастау алған шын жүректен қайырымдылық телемарафонының қорына өздерінің бір күндік жалақыларын аударды. Бұл туралы Қазақстан республикасы парламентінің баспасөз қызметінен мәлім етті. Акция барысында жиналған қаражат қымбат ем-домды қажет ететін сырқатқа шалдыққан балаларға, сондай-ақ әртүрлі қиын жағдайларға тап болған азаматтарға бағытталған қайырымдылық телемарафоны Қазақстан халқы ассамблеясының қайырымдылық керуені жалпыұлттық акциясы аясында өткізілуде. Мақсатымыз тексеру, кемшілік іздеу емес, жергілікті проблемаларды бірлесе шешу. Ақтөбе облысының жұртшылығымен болған кездесуде Қазақстан Республикасы бас прокуроры Жақып Асанов осылай деді. Елбасының тапсырмасымен кеше Ақтөбеге 200-ден астам маман келді. Мақсат тексеру, кемшілік іздеу, баға беру емес, жергілікті проблемаларды бірлесе жұмылып шешу. Жалпы жұмыс 7 бағыт бойынша жүргізіледі. Олар халық арасында түсіндіру жұмысын жүргізу, шағын кәсіпкерлікті жаппай дамыту, әлеуметтік проблемаларды шешу, діни ахуалды жақсарту, ақпараттандыру жұмысы, құқық қорғау қызметінің тиімділігін арттыру. Әрбір
бағытты вице-министрлер басқарып келді. Бас прокуратура бизнеске салынатын орасан зор әкімшілік айыппұлдарды қысқарту досынды. Бұл туралы кеше өңірдің кәсіпкерлермен кездескен еліміздің бас прокуроры Жақып Асанов айтты. Жыл сайын соттарға 700 мыңнан астам талап арыздар келіп түседі. Бұл 1,5 миллион жеке және заңды тұлғалар. Қаржы министрлігі, ауыл шаруашылығы министрлігі және энергетика министрлігі жанындағы дауларды қарау бойынша апелляциялық комиссияны құру туралы бас прокуратура ұсынысын үкімет қолдаған. Сонымен қатар ол қазіргі уақытта бас прокуратура бизнесмендер арасында дауларды соттан шешудің тетігін құруды ойластырып жатқан. Осы мақсатта Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының мүмкіндігін қолдану дұрыс болатындығын атап өтті. Жаңалықтарды сондай-ақ 3W.rikatv.kz сайтынан оқып көруге болады.